Басқа көтеріп сомайды. Бүгінгі жиында бұрынғыдан өзгерек. Біз қазір Алматы қаласындағы халықаралық әуежайда тұрмыз. Бүгін тарихи сәт куәсі болып отырмыз. Эмоция толған сәт. Міне, Париж олимпиадасында Қазақстанның абыройын асқақтатқан олимпиада чемпионы Елдос Сметов пен олимпиаданың қола жүлдегері Ғұсман Қырғызбаевты біз күтіп алып жатырмыз. Айнала қараңыздар, жанкүйерлерде қуанышында шек жоқ. Чемпиондарымыз бүгін біздің ортамызда. Шын жүректен тағы да құттықтаймыз. Халықтың қарасы өте көп қазір әуежайда. Екен расында енді қандай қуаныш. Осы бір атмосфераны сезіп үшін Алматыда тұрсам барар едім деп тұрды. Иә, спортшыларды қарсы алу деген бұл ерекше сәт, елдің абыройы, елдің намысы. Спортшыларымыз қазір мүмкіндікті пайдаланып сұхбат алуға тырысамыз. Міне, менің қасымда Елдос Сметов, Қазақтан шыққан тұңғыш дзюдода олимпиада чемпионы және олимпиаданың қола жүлдегері Ғұсман Қырғызбаев та бізбен бірге. Шын мәнісінде көрерменнің, келген қауымның ықыласында ерекше екенін байқап отырмыз. Бұл тарихи сәт. Шын мәнісінде ел мерейі үстем болған сәтте бәріміздің осы жерде табылғанымыз үлкен қуаныш, тарихи сәттің куәсі болып отырмыз. Елдос мырза, жеңіс құтты болсын. Ассаламу алейкум. Елдос, біздің әріптесіміз барынша енді чемпиондарымызды сөйлетуге тырысып жатыр. Міне, мен дәл қазір олимпиада жүлдегері Ғұсман Қырғызбаевтың қолын ұстап тұрмыз. Қазір біз сіздермен сұхбаттасамыз бұйырса. Солай қолынан ұстап алмаса болмайды, әйтпесе ана жерде. Иә, енді чемпионды қаумалаған халықтың арасынан біздің әріптесімізге де сұхбат алу оңай болмай жатыр. Әріптестер өз көрермен, қадірлі көрермен, енді өздеріңіз көріп тұрсыздар. Иә, біз де бірге қол алысып тұрмыз енді. Мейрамбек дегенмен қазір сөйлетуі керек біздің спортшыларды, мақтаныштарымызды. Қаншама ана жерде біздің әріптестеріміз өте көп, барлығы да сұхбат алысып келіп жатыр. Қалай қарсы алып жатыр сізді? Көңілге өте тамаша. Енді қақтады деп ойламадым. Өте тамаша. Енді міне шын мәнісінде иә, осындай ерекше ықыласта тұрмыз. Гүлді алып қойсын осы жерде. Енді кішкене сұхбаттасып жіберейік. Енді жарыстан кейінгі жарысқа дейінгі Ғұсман, жарыстан кейінгі Ғұсман, ерекшелік айырмашылықтар бар ма? Кәне айтып өтіңізші. Жарыстан кейін дейсіз ба? Жарыстан кейінгі. Ғұсманның өмірінде қандай ерекшеліктер, өзгерістер болып жатыр? Ерекшеліктер енді. Енді көріп жатырмыз қазір. Өте тамаша атмосфера болып жатыр. Қазақ еліне бәріне алғысын білдіремін. О, Ғұмар келді. Ғұмар екеуміз енді шын мәнісінде құрметті көрермен. Сіңәрі ғой, иә. Ғұмар да бізбен бірге екі бауырдың ортасында тұрмыз. Біз сізді өте қатты күткенбіз. Енді Ғұмар, көңіл күй қалай, айтып жіберсең. Көңіл күй керемет. Айтып жеткен мүмкін емес. Өзің айттың ғой, енді бір бүгін енді олимпиада жүлдегері бар деді. Жалпы олимпиада жүлдегері болғанның ерекшелігі, артықшылығы неде екен? Ой, бөлек қой, бұл тарих болды, тарих отбасымызға, әулетімізге. Өзі қанша 22 жыл спортта жүріп, айтыр соңында бір карьерасы шығады еттік. Жеттік. Құтты болсын. Ғұсман, сен осы алтынға тайтын қола жайлы өзің толығырақ айтып өтсең, барша халық алтын күтті, бірақ қоланың өзі үшін алтындай. Дәл осыны қалай барша жұртшылықпен әсерлендің осы жөнінде баршасына бөліссең. Иә, әрине, өзім енді олимпиада ойындарына алтын аламын деп барғам. Енді бұйырғаны қола болды. Қолдан келгенше барлық өзімнің күш жігерімді салып күрестім, бұйырғаны қола болды. Иә, осылай қатып та тұра берсін біздің техникалық кішкене ақаулар. Сіз ана олимпиада дайындық барысында бір кедергілер мен қарсылықтар тап болды деп айтып қалыпсыз. Ол не екен, сол бір ауыз білсек бола ма? Ондай ешқандай кедергі болған жоқ, шыны керек. Бәрі жақсы болды, ойдағыдай болды. Және барша осы қазақ еліне алғысын білдіргім келеді. Қорғаныс министрінің төрағасына алғысын білдіргім келеді. Сеске сыйла. Ғұсман мырза, медаліңізді көрсек бола ма? Медаліңізді міне, қымбатты көрермен, міне олимпиаданың қола жүлдесі мен дәл қазір қолымда тұр. Шын мәнісінде өте салмақты екен. Иә, алтынға бергісіз жүлде деп атасақ болады. Шын мәнісінде тарихи сәттің куәсіміз. Жеңіс ұзағынан сүйіндірсін. Енді алдағы уақытта олимпиаданы аяқтаймыз деп енді қатыспаймын деп айтып қалыпсыз. Енді бұл туралы енді ол соперниктерді алдай ғой. Да, тендер ренер сияқты, иә, жалғастырасыз ғой. Әрине, жалғастырамыз. Ғұсман, сен өзіңе мықтыларды алып жығып жаттың, үшінші сенге барып та ұтып жаттың. Қандай әсерде болды солардың барлығын алып ұрғанда жерге қарай? Енді қазақ елі осындай қолда көрсеткен екен, жеңілемін деп ойламадым. Жеңіс құтты болсын баршаңызға. Жеңіс құтты болсын, Ғұсман мырза. Жеңіс құтты болсын. Әкесі келіп қалды. Бір ауыз пікіріңізді бірге айтсаң. Әкем келіп тұр, әкемім. Чемпионның, жеңімпаздың әкесіне бір ауыз сұхбат берсек. Ой, тамаша, қандай ғажап. Өте қуаныштымыз. Әкенің мерейі үстем болған.
қуанышымызда шек жоқ. Рахмет. Міне әр үйдің балалары осында жетістіктерге жете берсін. Айтқаныңыз. Еліміз Қазақстан жасай берсін. Әлі жеңістер көп болады деп ойлаймыз. Баршаңызға рахмет, қолдаушыларға да, спортсүйер қауымға да, достарына да осы жердегі. Барлығыңызға рахмет. Ұлыстарымызға жұғысты болсын дейміз. Осын өт. Что вы чувствовали, когда играл гимн Казахстана? Чуть не плакал, дейсіз ба? Қымбатты көрермен, менің қасымда Данияр мырза, міне Ғұсманның әкесі, және Ғұмар мырза, және Ғұсман мырзамен үшеуміз бірге осы жерде тұрмыз. Шын мәнісінде бұл дейтін алдағы уақытта олимпиадада жүлдесі ары қарай артады деген сенімдеміз. Қазақ елі, жеңіс құтты болсын, ұзағынан жеңіс құтты болсын. Рахмет. Олимпиада ойындарында 205 мемлекеттен Қазақстанның абыройы асқақтай берсін. Жеңіс күндерінде жүздескенше.